Индира Елемес халықты өнермен, даусымен ғана бауырақсы келетін әншілердің қатарынан. Яғни ашық-шашық кейіпте тыңдармандарының алдына шығып, бейне баяндарында ерсі қылық танытуды жөнсіз санайды. Бұрымдының алдағы жоспарлары қандай? Әріптесімнің дайындаған бейне материалына назар салайық. Индира Елемес жаз маусымы басталысымен жанкерлерінің жаңа бейне баяндарымен қуантпақ. Әнші «Тұмарым» атты 8-ші видео туындысын бір ай бұрын көзі қырағы көрермендеріне тарту еткен болатын. Ал енді бірнеше күннен кейін Украинада түсірілген «Үнсіз қалма» және «Сайра» әндеріне бейне баяндары жарыққа шықпақ. Бейне баян джунглида түсірдік. Естуім бойынша Қазақстанда әлі ешкім джунглида түсірмеген екен. Кәмшат екеміз әртістік қабілетімізді көрсете білдік ол жақта. Яғни өте қызық. Екіншісі «Үнсіз қалма» деген ән, ол графика. Соны асыға күтіп жүрміз. Жұмыстарға байланысты кішкене ұзақ созылып жатыр. Графика біреу джунгли болғандықта монтажы ұзаққа созылып жатыр. Индираның сахнадағы, теледидардағы барлық бейнелері қазақ қызына тән, салмақты әрі байыпты. Әнші халықтың көңілін аудартып таң қалдыру үшін бейнебаяндарында ашық-шашық киінуді ерсі санайды. Ол қалың жұртты өнермен ғана тамсандырғысы келеді. Біздің қанымызда қазақтың ғана бар. Ол ашық деген бізге жат нәрсе болмайды. Сол себепті әйел заты қаншалықты жауықты болса, соншалықты қызықты. Сол себепті жауық болу керек әрқашанда, біреуге еліктеген деген білмеймін. Мен ешкімге еліктемеймін мысалға. Түп шетелдің әншілері неге? Олар да біз сияқты адам ғой. Сол сияқты олар бізге еліктесін керісінше. Өнерімен, даусымен, тәрбиесімен ең бастысы тәрбиесімен, тәртібімен, кішіпейілділігімен солай халыққа көрсету керек өзін. Индира Елемес өзін жаңа қырынан сынап көруге асық. Жарнамаға түсу туралы ұсыныстардан бас тартпайтынын айтады. Тіпті жуырда қысқа метражды фильмдердің бірінде Алия Молдағұлованың рөлін сомдап шыққан. Режиссер айтқан екен, операторлары, осы қыздың бейнесі кішкене Алия Молдағұлова келеді деп. Сонымен түсірім біткен екен, екі күннен кейін өздері хабарласты. Алия Молдағұлованың рөлін сомдаса қалай қарайды деп. Бірден келісе саған жоқ ма? Әрине, кішкене қорқыттым. Енді соңында батыр қыздың рөлін сомдап шығу деген маған өте қиын болды, бірақ өте қызық өтті. Түсірілім екі күн өтті. Алайда махаббат сезімін көрсететін рөлді сомдауға әнші түбегейлі қарсы. Себебі мұндай образдарда бой көрсетуге жолдасы да қарсылық танытатын көрінеді. Мен енді айта алмаймын, барлық тұрмыстағы әйелдер түспесін деп. Әркімнің тәрбиесі әртүрлі. Мысалға біздің үйде, менің шаңырағымда бізде тәрбие сондай. Мен тек қана жолдасым болу керекпін. Ешқандай да махаббат рөлін ойнамаймын. Өзім де ойнағым келмейді ондайды. Әншінің алдағы жоспары күз айына таман тағы екі бейнебаян түсіріп, Қазақстан бойынша концертпен саяхаттау. Жадыра Жылдыбаева, Айболат Жекебай, Headliner.